Қазақстандық танымал режиссер көптеген деректі фильмнің авторы Қанат Бейсекеевтің жаңа туындысы жарық көрді. Бұл жолы Қанат көрермендерге «Қазақ бокс стилі» атты жаңа картинасын ұсынды. Аталмыш туындыда Америка еліне аттанған спортшылар туралы оқиға баяндалады. Промоутер қазір Жәнібек Боб Аурумен, яғни Топ Рен компаниясымен қол қойған тұңғыш қазақ тарихта болмаған. Ал басты кейіпкер ретінде бокстан әлем чемпионы Жәнібек Әлімханұлы таңдалған. Деректі фильмде Жәнібектің арман қуып Калифорнияға келіп, сол жердегі өмірі көрсетіледі. Сонымен қатар кинокартинада Мадияр Әшкеев, Сағадат Рахманқұлов, Асхат Уәлиханов, Мейірім Нұрсұлтанов сынды спортшылар да бой көрсетеді. Ал олардың әрқайсыларының арман мақсаттары суреттеліп түсірілген деректі фильмнің нәтижесін дәл қазір YouTube желісінен тамашалай аласыздар.